Ғана тез ғана ғашық болғанымен қатар, әртүрлі түрік телеарналарының назарын аударды. Актриса 2004 жылы телехикаядағы алғашқы үлкен рөлін сомдады. Осы кезеңде Дениз Чакыр «Егер әйел болса» фильмінде кішігірім кейіпкерлердің бірін ойнап жүрген болатын. Бұл жоба оған ерекше танымалдылық әкелмеді, бірақ соған қарамастан түрік сұлуының бейнесі экрандарда жиі-жиі пайда бола бастады. 2005-6 жылдары Анкараның талантты тумасы тағы екі телевизиялық жобада пайда болды: «Екі сүйіктінің арасында» және «Міне менікі» мини-сериалдары. Бұл кезеңде актриса өзін тек мелодрама жанрында ғана емес, сонымен қатар комедияда да керемет көрсете білді. Көптеген мақтау пікірлерге және Дениз Чакырдың сыртқы деректеріне қарамастан, аталған сериалдар актрисаға нақты танымалдылық әкелмеді. Ол өзі үшін жаңа рөлдерді іздеуді жалғастыра берді, сонымен қатар қосымша модель ретінде жұмыс жасады. Экрандық рөлдер болмаған кезде ол театрда сәтті өнер көрсете берді. Оның кейбір жұмыстары нағыз хитке айналды. Актрисаның қатысуымен өткен екі спектакль тіпті беделді түрік сыйлығы Афифе және Садри Алышык сыйлықтарына ұсынылды. Сол жылдары Дениз Чакыр театрлық қатты үлкен марапаттарға ие болған жоқ, бірақ оны көпшіліктің бірте-бірте тану фактісі рөл ойнады. Актриса өзін және жаңа қызықты бейнелерді іздеуді жалғастыра берді. Бір күні ол іздегенін тапты. 2006 жылы жас сұлу қыз «Листопад» сериясындағы қосалқы рөлдердің бірін алды. Ферхунденің рөлі оның отанында, сондай-ақ сериал көрсетілген Әзірбайжан мен Болгарияда шынымен танымал болуына көмектесті. Ол үшін актриса драма сериясындағы екінші пландағы үздік актриса номинациясы бойынша телевизиялық сыйлық алды. Жазушы Решат Нуридің кітабына сәйкес қойылған бұл жобаны түрік көрермендері қатты жақсы көрді. Сондықтан көп ұзамай Дениз нағыз жұлдызға айналды. Ол көшеде таныла бастады, сонымен қатар түсірілім туралы көптеген жаңа ұсыныстар ағылып түсе бастады. 2009-2010 жылдары Дениз Чакыр екі түрлі фильмде ойнады. Біріншісі, «40» картинасы кассада сәтсіздікке ұшырады және сыншылардың теріс бағаларын алды. Бірақ бір жылдан кейін шыққан драмалық таспа «Қалайсың» керісінше нағыз хит болды және актрисаға көптеген мақтау пікірлерін әкелді. Осының арқасында кейінгі жылдары Дениз Чакыр жаңа биікке қол жеткізді. 2011 жылы актриса «Иффет» лирикалық фильмде басты рөлді сомдады. Бұл фильмде ол кедей такси жүргізушісін жақсы көретін кедей отбасынан шыққан қызды ойнады. Бірақ жас жігіт үйленуді ойламайды. Ол байып, кедейліктен аулақ болғысы келеді. Досының үйлену тойынан кейін мас Джемил Иффетті зорлайды.